Ерғали Бақаш, «Жастық жалыны» жыр жинағының авторы. Шығармалары республикалық, облыстық мерзімді басылымдарда жарияланып тұрады. Жел табан. Өзденбай ауылы жайлауға орныққан соң, көп кешікпей бие байлады. Жылдағы қарағанда биыл жылқылары іш тастаудан аман. Екі жыл құлын тастаған қасқа бие құлындапты. Сүп сүйкімді қап-қара құлын. Мен мал танысам, осы қара құлын бәйгат болады. Күн шақырайып, не жаңбыр төпіп тұрса да, туы алыстан көз жүгіртіп, елеңдеп тұрады. Бұл жүйрік болар жылқының бір белгісі. Әне көрдің бе? Қалған құлындардың бәрі ыстыққа шыдамай басын жерге салып, өлеусіреп тұр. Ал қара құлын ноқтасын үзердей тартынып, анда-санда басын шұлғып қояды. Әй, бәйбіше, қасқа биені ертеңнен бастап ағытып жіберейік. Оған бола сабаң ортайып қалмас, деді бұйыра сөйлеп. Көзі ашқаннан қамбарата тұқымына ет бауыр болып өскен Өзденбай, кәрі қасқаның бұл соңғы құлындау екенін сезгендей. Сондықтан да еркін жүріп отты қуын қалады. Әрі қара қолынды желі басына ноқталап қоюды дұрыс көрмеді. Ішкі есебі жабағы шыққанда қол қалып бабына келтіруді ерте бастан бастап кету еді. Бір жағы бүгін айы бөлек жылқыға ұйтқыста өш келеді дегендей. Сөйтіп қара қолын желіге көгенделмей жылқының ішінде бос жүрді. Бірақ Өзденбай көзден таса қылған жоқ. Ертелігеш жылқы көздеуге шыққанда сайын далада ойнақтап жүрген қара құлынға қарап, қам қайғысыз балалық шағын еске алатын. Ұшы қиыры жоқ кең алқапта оның да армансыз бақытты күндері өткен еді. Әкесінен айырылып, бірақ күнде жетімдік тағдырға ноқталанды. Әкесі Қасым алды кең жарлы Жақыбайға қол ұшын беріп, қарайласып жүретін иманды адам болатын. Жастай жетім қалған оған Қапшық ауылының тұрғындары құрметпен қарады. Бәрі сол жақсы әкенің беделі. Шешесі Мақпыш жалғыз ұл деп бетінен қақпай шолжаңда өскен Өзденбай ұнжырғасы түсіп, бордай үгіліп кетеме деп қорқып еді. Басына түскен ауыр қайғы қайта есейтіп жібергендей болды. Оның зерек, малсақ қылығына шешесі қабағат шаттанды. Әкесі құрап беріп кеткен малға ие болып, қара шаңырақтың түтінін түзу ұшырса, менде не арман бар деп ойлайтын. Ол ойы орындалды. Әкесі Қасым көкжайлаудың сәні кіріп, ел тұтас орнығып алған соң, дүйім елдің басын қосып ұлан асыр той жасайтын. Саба-саба қымыз ішіп, бағлан қозының етіне тойып алған жігіттер сайып құран сайгүліктерін ойнақтатып, көкпар тартатын. Қымызы сабасына сыймай, малы мыңғырып жатқан байлардың өзі тышқақлақтарын пышаққа қимай қасекеңнің ауылына елеңдейтін. Хабарды ести сала тайпалған жорғаларына мініп, мұрттарын майлауға келетін. Өзіндік дәстүр бойынша думан аталып кеткен соң, дәулеті шалқыған ауқатты адамның біреуінің қанжығасына үй иесі төсті байлап жіберді. Бұл осы мереке енді сіздің үйде жалғасын табады деген сөз. Қыс бойы малмен алысқан ел ала жаздай сауық құрып, жайлаудың сәнін осылай келтіреді. Жылда сол, бұл жұмас дәстүр. Тек Қасым бастамай, сәні де мәні де кермеушет. Қасым кеткен соң, бұл ұлық мерекенің салтанаты асқақтамай тұр. Ел бұрынғыда емес. Қымыз қымыранды қалаға апарып сататын болды. Әне бір жылық қылдың жазығында болған ат бәйгеге Өзденбай Қамшыбек досы екеуі қара құнанды сынамақ болып алып барған. Көзін шел басқан бақастармен жұлдыз жараспады. Бекен бастаған топ құнан жарыстан бірінші келген қара құнанды дөнендеп кінәт ақты. Күлігінің сырын иесінен артық кім білуші еді. Жабағы кезінен баптап жүргенін көріп біліп тұрып бұлай дегендері Өзденбайдың жанына қатты батты. Оның үстіне аядай ауыл арыдан келе жатқан сары сүйек құдалар.
Бәйгенің шартын бұзып, әділетсіздік танытқан қылықтары сүйектеріне таңба болмаса нетті. Оны елейтін түрлері жоқ. Қамшыларын білеп, еліріп алған. Бірақ көнтерілі мінезге ие Өзденбай сабырлы қалпынан танбады. Тек үмітінің алдамағаны ғана оған медет болғандай. Қолын кезінен тықыр еткен дыбысқа елеңдеп, алысқа қарап тұратын қарақұлынды Жазбай танығанына қуанды. Сондықтан да болар. Халайық, маған қарақұнанның мәреге жеткенінің өзі үлкен олжа. Көресіңдер әлі, қарақұнан бәйгеден келгені келген. Бұдан бұлай, оның алдына ат түгілі ұшқан құста түсе алмайды. Күні кешеге дейін әкем Қасымның аруағын сыйлап, маған ақыл кеңестеріңді айтып, қамқор болдыңдар. Ал мұналарың не? Көп өгірнеу белден басатындай менің не жазығым бар? Көз алдарыңда өскен кешегі Өзденбаймын ғой. Қарағынан біздің әулетке біткен жүректің басы да емес, соңы да емес. Оны өздеріңіз де жақсы білесіздер. Әкемнің көзі тірісінде талай жүйрік атын қолқалап алғандарың әлі жер басып жүрсіңдер ғой. Тек сол жүйріктің бабын келтірмей көп тығып өлтіргендеріңе де мен кінәлімін бе? Адалдынан келген бәйгемді бермей жерге қаратып әділеттен аттағандарың қалай? Ата бабаларымыздың жылқы жүрген жерде жын шайтан болмайды деген сөзін ұмыттыңдар ма? Сыйластығымызға сызат түспесін. Сондықтан да бәйгені алмаймын, деді. Өзденбайдың сөзін естіген жұрт көрге кіріп шыққандай болды. Өй адыра қалғыр, ақиқатшыл тобыр, деді. Суырылып алдыға шығып Қамшыбек. О жарымаған қара табан, Өзденбайдың жуындысын ішіп, бейтің семірген екен. Ақиқатты сен іздемей ақ қой, онан да жаныңды бағып ал, деді Бекен мысқылдай сөйлеп. Аузыңды жап, деп ұмтыла беріп еді, Өзденбай тоқтатты. Қамшыбек бала кезден бір өскен жолдасы. Бір жақсы жері Өзденбайдың сөзін екі еткен емес. Қақ соқпен ісі жоқ оған да мына әділетсіз тірлік ұнамаса керек. Сол күннен бастап қарағынан жел табан атанып кетті. Елдің аузында жел табан десе жел табан екен. Құнан кезінен бұлай жүгірсе ат болғанда алдына қара салмас. Өзінің тұрқы да бөлек екен. Нағыз тұлпар осындай ақ болар. Жүйрікті бақ пен бапқа бітеді емес пе? Деді таңданыстарын жасыра алмай. Өзденбай желтабанның атақты тұлпар болатынына ешқандай да шәк келтірген жоқ. Сол бәйгеден кейін желтабан қолау болып қалды. Өзденбай тілгөз болды деп өкінді. Бірақ онысы бекер еді. Аламан бәйгеден кейін де арқасы суымады. Ер батқан болуы керек. Әл ақ қатарға қосылып, ойнақтап шыға келет, деді. Өзін өзі жұбатып. Бірақ олай болмай шықты. Күн өткен сайын шарасызданып, қатпаланып кетті. Атбегі шындап алаңдай бастады. Сөйтсе, тісеп шөп жеуден қалған екен. Ауылдың іргесіндегі тақыр жерге бос жіберіп, сырттай күзетіп жүрді. Ұры түсі оттық тұрмай, көк бақа болар мекен, деген қорқыныш алысқа бармады. 10 күнде аяғын басып, жаңа тістері қалпына келіп, оттыға бастады. Үйірге қосып тұқымын аламын ба деген ойынан айнып, дөнен шыққанда піштіріп, жайлауға айдады. Шөбі шүйгін кер жайлаудың қайнар бұлағы қандай шіркін. Жалпы тұтасып домаланып алыпты. Қара күз түсе салысымен жаратып, қара жарыстарға қосып көріп еді, үміті ақталды. Еті қызып алған соң, қиқулап тақым қыссаң, еліктің лағындай секіргенде өзіңді аспанда ұшып бара жатқандай сезінесің. Биыл көктеммен қар тептіріп, тұяғын жетілдірсем, әрі қарасындағы сары шөп ішіне байланған ыстықты алады. Сонымен келер жылы бестісінде бабына келмей ме? Деді Өзденбай Қамшыбекке қарап шымиып. Өте дұрыс істепсің. Қаны толып, күш жинап, тез жетілген екен. Бестат, бестімде бәйгеге қос, келмесем басымды кестеп, серт етеді дейтін тәмсіл бар емес пе? Ел аузында. Иә. Аталарымыз, ат мінсең бест ат мін, тасты аямай басады. Қонсаң келін үйіне қон, етті аямай асады деп те
айтып кеткен, деді Өзденбай көңілденіп. Олай болса, май жұтпаймыз ба? Деді Қамшыбек қулана жымиып. Әрине, деді Өзденбай мейман достығын көрсетіп. Екеуі желтабанды жетектеп ауылға қарай аяңдады. Қызуы басылмаған жүйрік, аламан бәйгені аңсағандай кісінеп, алдыға қарай жұлқынып-жұлқынып қояды. Жүйрік жылқы жетекке жүре ме? Арыққа көнбей, тартына берген соң ноқтасын басына түріп, бос жіберді. Бұл да бәйгеттің көзге көріне бермес қыры, деді Қамшыбек. Сүт пісірім уақыт өткенде екі дос мамағашқа келіп түсті. Сүрдің иісі мұрынды жарып, тәбеттерін ашты. Сорпаны сораптап отырып, ұзақ әңгімелесті. Астыңғы еріні үстіңгі ерінінен ұзын. Астаудай жайылып жатыр. Тықыр еткен дыбысқа елең етіп, тесіліп қарағанда көзі өңменіңнен өтеді. Үйірлі жылқыға қоссам, топқа қосылмай оқшау тұрады. Басқа жылқылар шыбындап суға қарай үйездесе, желтабан күнге қарап селтиіп тұра береді. Кешке қарай ауылдың маңына тұсап қоя берсем жайылмайды, деді Өзденбай жүрегінің сырын Қамшыбекке баяндап. Қас тұлпар күн батарда жайылмайды. Іңірде немесе таң сәріде жатып жусайды, деді Қамшыбек. Мен қателеспесем, желтабан киелі жылқы. Бәрінен көзі керемет, жарқырап тұр. Кез келген жылқыға мұндай көз бітпейді. Бала кезімнен әкемнен естіген бір әңгіме ойыма оралып отыр. Көп сөзі жоқ әкеміз, жылқы туралы әңгіме айтыла қалса болды, осы оқиғаны бастай жөнелуші еді, деп тоқтап, алдындағы кесесіне қолын созды. Тез айтсаңшы, созбақтамай, деді Өзденбай дегбір қашып. Қамшыбекте қолпаштауды күтіп отырғандай бастап кетті. Әкемнің бала кез екен, бір байдың жас тоқалын марту басып, босан алмай қиналыпты. Не істерін білмей дегбірі қашқан, бай ақылшыларына қайтсеңдерде амалын табыңдар деп әмір беріпті. Сасқалақтаған кеңесшілер шошынған балаларды ұшықтап, ем-дом жасап жүретін ел ішіндегі елеусіз тәуіпке қолқа салыпты. Тәуіп қиналып жатқан ауыр аяқ әйелді көріп, «Әй, байеке, үйірден малыңның басын, көзі жарқыраған үлкенін ұстап алып келіп, ертте, тез бол, болмаса кеш болады», депті. Лезде бәрі дайын болыпты. Есік пен төрдей шағыр көз қарайғырға секіріп мінген тәуіп ауыр аяқ әйелді алдыма отырғызыңдар, депті. Толғағы қысып екі дүниенің арасында жатқан әйелді бәрі жабылып тәуіптің алдына отырғызады. Тәуіп алдартына қарамай желе жөнеліпті. Бай бұл қалай болады дегендей атқосшыларын әбден сыбапты. Ауылды бір айын алып келіп үйге кіргізгенде көп өтпей шырылдаған сәбидің үні тау тасты жаңғыртып жас тоқал ұл тауыпты. Бай не қалайсың, депті тәуіпке. Сонда ол, маған ештеңе керек емес, қараша халқыңды ұмытпай зекетіңді беріп тұр, сонда жын шайтан ауыл аймағыңды иектемейтін болады, депті де жолына түсіп кете беріпті. Әкем сол кезде 13-тегі бала едім деп айтып отыратын. Сондағы байдың малының басы шағыр көз қарайғыр екен. Жүйрік не баққа, не сорға бітеді. Жігіттің сорлысын аттың жолдысы теңестіреді деген. Бабаларымыз жылқыны ердің қанатына балап, айнымас дос, серік етіп қана қоймай, толғақ қысып қиналған әйелге жылқының демін ескерткен. Жылқының демі жын шайтанды қашырат, деп әңгімесін түйіндеді Қамшыбек. Иә, жылқыны бабаларымыз қадір тұтқан, жан жолдасы серігіне балаған. Түгім жоқ кедейге айналсамда жел табанды сатпаймын. Ендігі өмірімді осы атты баптап бәйгеге жаратумен өткіземін, деді Өзденбай. Келер жылы Ақтастың жазығында болатын облыстық аламанға желтабанды ауданымыздың атынан міндетті түрде қосу керек, деді Қамшыбек. Сол дүбірдің болатынын естігелі бері көңілде тыныштық жоқ, мазам кете бастады. Желтабанды желдей естіретін күн тез келсе екен деп асығып жүрген жайым бар, деді Өзденбай. Мұратыңа жет, досым, деді Қамшыбек күректей алақанымен табақтай бетін сипап.
Қазақ даласының түпкір-түпкірінен жер апшысын қуырған не бір сай көліктер келетін аламанда жүйріктің жүйрігі ғана мәреге жетеді. Бұндайда рулы елдің емес, бір ауданның атын ауыздығымен алысқан тұлпарлар шығарады. Жүйріктің даңқы бапкердің аты аспандайтын аламанға аз күн қалды. Өзденбай желтабанды әр күні аяңдатып, желдіріп, тұла бойын ауырлатқан ащы терін шығара бастады. Аз күндақ жүні жылтырап, тазыдай шұқырланып алды. Бәйгеден бір күн бұрын тезегін сығып көріп еді, су шықпады. Аламанға шабар алдында терінің дәмін татып көрді. Су татып тұр екен. Бұл ащы тері шығарылып, тұнық терінің алынғанының белгісі. Әп бәрекелді, бабыңа келдің, деді Өзденбай қуанып. Аудан атынан желтабанмен бірге Бекеннің шалғұйрығы да аламанға жіберіліпті. Бекен ауылдың атқамінерлері мен бәйгеге жауапты адамдарының құлқынына қолын жүгірткен ау деген әңгіме ел арасында айтылмай қалған жоқ. Көмбеге 70 ат тізілді. Төрешінің қолындағы жалау түсісімен ақ желтабан елікше секіріп суырылып алдыға шықты. Мынау әлгі желтабан ғой. Әй, бұған желдің өзі жете алмайды. Жылқылы ауыл деген атымыз болғанмен тұлпар шықпап еді. Осы ат ауылымыздың атын айдай әлемге шығарады, деді бәйгеге жиналған бір қауым жұрт. Бекеннің шалғұйрығы үш айналымнан соң тапырақ табартта қалды. Сол жазда желтабан қатарынан жеті рет бас бәйгенен шіледі. Тұлпарының арқасында Өзденбай ел көрді, жер көрді. Өзі сияқты ат белгілермен табақтас, дәмдес болды. Бәйгенің көбін жұртқа үлестіріп береді. Оның бұл жомарттығын көнегөз қарттар қасымнан қалған дарқандық баласына дарыған екен, деп сүйініп жатты. Шын жүйрік өзін өзі жарататындай. Осы күнге дейін алдына қара салып көрмеген желтабанның биыл да бабы келіп тұр. Кейбір атбегілер Өзденбайдың желтабаны тұрғанда ат жаратып құрарам тер болудың қажеті жоқ, деп бәйгаттарының ноқтасын сыпырып жайлау қайдаған. Оқтаудай жараған желтабанды жабулап бәйгалаңына келген Өзденбайды жұрт әңгімеге тартып қалай жаратқаны туралы сұрайды. Бірақ Өздекең сыр ашпайды. Расында да желтабанның жарауы бөлек. Қалың топтан Бекеннің де төбесі көрінді. Ол да ат қоспақшы екен. Бұл жолы көк қасқасын үкілеп әкеліпті. Желтабанға сұқтана қараған Бекеннің ішіне жылан кіріп кеткендей болды. Етсіз қубасы, жарқыраған көзі, дөңгелек тұяғы, тіпті кекілін болған ақ шүберекте қас жүйріктің айбарын асырып жарасып тұр. Сонда да әдейі қитыға сөйлеп, «Желтабан бұйыл бәйгеден келмейді», деді. «Неге?» деп шулады жиналғандар. «Жылдағы да емес, бұйыл жарауы келіспепті. Егер желтабан бірінші келсе, Өзденбайдың алдына 50 бие саламын», деді ағынан жарылғандай сыңай танытып. Бәйгеден келмейді деген сөзге шамданып қалған Өзденбай Бекенге қарап, «Егер желтабан жылдағыдай бәйгеден келмесе, басын кесіп итке тастаймын», деді тістеніп тұр. Бекенге керегі де осы еді. «Сөзіңде тұрасың ба?» деді. Өзденбайдың жанды жерінен ұстағандай көзі қызарып. Жөпшенді де сыр бермейтін Өзденбай өз айтқан сөзінен өзі шошып кетті. Ақыры тақуалап қоймаған соң, «Ер жігіттің екі сөйлегені өлгені», деді. Жұрт «ойпырмай» деп бастарын шайқады. Жет атасынан үйір-үйір жылқы біткенмен жүйрік бітпеп еді Бекенге. Сондықтан да Өзденбайға қызғаныштың қызыл итін абалататын да жүретін. Жолын тауып облыстық аламанға қосқан шалғұйрығы үмітін ақтамағанда екі ұлы мен қасындағы жандайшаптарын қамшының астын алып өз абыройын өзі төккені жалпақ елге аян. Жүйріктер көмбеге тізіліп жатқанда Бекеннің атқосшылары Өзденбайды дәмге шақырды. Желтабанның құрметі үшін деп
қоярда қоймай қол қалап ащы судан да алдырып жіберді. Сөз арасында Бекен баяғы әбестік үшін кешірім де сұрады. Жалау түсісімен ақ қалың дүбір сапырлысып, қою шаңда қалды. Тек үш ат қана дараланып қатар келеді. Екінші айналымның бел ортасына келгенде, жел табан шылбыр бойы алдыға озды. Құйрық түстескен екі ат біртін-біртін қала берді. Бірақ бірінен бірі қалар емес. Өрге көк қасқа қарқынды болса, төмен қарай сарат озып келеді. Делебесі қозып, қаны тулаған жұрт қиқулап айғайға басты. Ауыздығымен алысқан сайгүліктер жер апшысын қуырып, ұбақ-шұбақ созылған. Кенет жетінші айналым бітіп, сегізінші айналымға келгенде жел табан шоқырақ-шоқырақ етіп артта қала бастады. Шабандоз бала қамшылағанымен де жүрісі өнбеді. Борт-борт желіп, көкке қарап біргісінеп жіберді де гүрс етіп құлап түсті. Ел бір сұмдықтың болғанын сезгендей үрпиісіп қалды. Тұруға ұмтылған ет тұра алмады. Дір-дір етіп суыққа тоңған адамша қалшылдап жатыр. Жарқыраған көзін жас жауып кетіпті. Жарық әлеммен қоштасып жатқандай. Кекілін буған кішкене ақ шүбірек шешіліп кетіп, жаздың жібек самал желімен көк жүзіне қалықтап кетті. Танаурап алған өзден бай, жел табанда тамағынан орып жіберді. Осы күнге дейін мұндай сұмдықты көзбен көрмек тұрмақ, құлағы естімеген жұрт ашық күнде аспаннан оқ жауғандай алды-алдына бытырап кетті. Өзденбай үш күн, үш түн нәр татпай жатып алды. Бұрынғыдай ақ көңіл, дархан мінезі жоғалып, кісі кейікке айналды. Мас болса, дүние ойлап тұрсаң бір сергелдең, жалғыз атың жоқ болса, өлген мен тең деп, жел табанды бауыздаған қарап шағын құшақтап зарлайды да жатады. Әр шаңырағы бәйгәт жаратқан тау бөктеріндегі ауыл ат бәйге көкпар тартысты сиретті. Ел арасында Бекен бәйге басталар алдында ат қосшыларын жіберіп, жел табанның алдындағы оң аяғына біз тықтырыпты. Еті қызып, жарауы келіскен ат бастабында ауырсынбай әбден жанына батқан соңғылаған деген әңгіме ара кетік айтылып жататын. Сол жылы жұт болды. Бекен бар жылқысынан айырылды. Іле екі ұлы аңға кеткен бойы оралмады. Көктемде қар ергенде жыланды тауының етегінен сүйектері табылды. Бір жылдан соң Өзденбай өз-өзіне қол салды. Жел табанның киесі ұрды деген гу-гу әңгіме ел ішін аралап кетті.